бір жігіт келді. Жинаған тиыным ет деді. Бірақ шамалы жетпейді тәте деді. Нұқыл майда тиын алып келді маған. Осыған бір мал бере аласыз ба? Ниеттеніп келдім, бірақ тиыным жетпей тұр деді. Бердім. Қалған тиыны айттым, ниетің қабыл болсын дедім. Қанша болды сонда шамамен? 40 мың жинап кепті. 40 мың жинап келген. 40 мың жинап кепті. Соған құрбандыққа шалған. Құрбандыққа мен соның ішінде сою бағасы 7 мың теңгеге сойдырып бердім. 33-ке тоқты бердім, 7 мың теңгеге сойды. Былтыр мен 2 қорадан 300 бас қой саттым. 300 бас қой саттыңыз былтыр. Қай жақтан әкелесіз қойларды? Осы местный мал Қордай, Айдарлы Ақши, Ұзынағаш, Бесмойнақ. Мынау қой, мына Айдарлы Ақшидың қойы. Түнде әкеп түсірдім. Айдарлы Ақшидың. Айдарлы Ақшидың қойы. Әлі жем шөп жеген жоқ әлі, енді беремін. Уже мынау қошқар, құрбандыққа дайындалған қошқар. Клиент алып кетті уже бұны. Қаншаға сатып алдың ана? Нан ма? 80 мыңға бердім. 80 мыңға. Қанша жылдан бері қой сатасыз? 20 жылдай. 20 жылдай қой. Туған жеріңіз? Туған жерім Шымкент. Шымкенттің қай жері? Шымкент, Бәйдібек. Неге қой сатуды таңдадыңыз? Мен өзім осыны қаладым. Қалағанда енді жұмыс қой, кезінде жұмыс болмады. Сонымен саудаға шықтық, сауданың арасында келіп. 90 жылдар ма? Иә, 90 жылдар саудаға келдік. Мамандығыңыз қандай? Мамандығы мұғалім. Мұғалім. Қай пәннің мұғалімі? Бастауыш. Мектепте өзім жұмыс істегем. Шаянда Мұхтар Әуезов мектебінде жұмыс істегем. Ол ойлайды жұрттар, ой, құрбан айтта қымбат болады ма? Құрбан айтта мал қымбат болмайды. Құрбан айтта мал еш уақытта қымбат болмайды. Құрбан айтта мал біз малдың санын көбейтеміз. Мына жерде ең қымбат қойыңыз қанша тұрады? Ең қымбат қойым бұл жерде мынау, міне қазір көрсетейін, қаяғына кетіп қалды. Міне мыналар, міне. Бұлар жаңағы ұрғашы, біреулер жақсы дәу семіз қой деп келеді. Мынау байланған атқорым малдар, мынау, міне, мынау қырқылғанда тұр ғой. Мынау қара қой, иә? Иә. Жоқ, қанша дедіңіз және қойым? 90 мыңға беремін. 90 мың, иә? Мына үшеуі тұр ғой, міне үшеуі. 90 мыңдар, иә? 90 мыңнан. Осы 40 мыңдық па? Аха, осылар. Бұлар енді сол 6 айда болмағандар ғой. 6 айда. Ал бір жастағын көрсетіңізші, бір жастағын. Бағасы қанша? Бұлардың бағасы 65-тен. 65 мың. 60 пен 65 сол. Бұның бағасы қанша тұрады? Бұның бағасы 80-нен жоғары. 80-нен жоғары, иә? Бұның килограммы қанша болады? Бұл килограмм 40 килоның үстінде ғой. 40 килограмм үстінде ме? 40 килограмм үстінде. 40 килограмм үстінде. 120-130 мың тұрады. 120-130 мың арасында, иә? Жалпы құрбан айттың кезінде осындай қойлар алады ма адам? Мынаны уже алып қойды бір жас семья. Сою мәселелері енді сол 6 мың, 7 мыңнан соятын шығар. 6-7 мыңнан сойып, және бас тирағын үйтіп Басын береді. үйтіп, аха. Сен құрбан салғаннан шек қарын бәрін алып кетеді ғой. Жемейтін кісілер, шек қарын жемейтіндер ол мына жақтағы апаларға беріп кетеді. Өздеріңіз алып жеңіздер тазалап. Тазалайтын. Тастамайды мусорға, иә.